Парктер маршы акциясы барысында оқушылардың қолмен жасалған үздік бұйымға байқау жарияланды. Аталған шараға орта мектептердің, гимназиялар мен лицейлердің 130-дан астам оқушысы белсене қатысты. 23 наурыздан бастап табиғатты қорғау акциясы басталды. Оның аясында түрлі шаралар ұйымдастырылды. Ағаш отырғызу, көлдер мен бұлақтардың жағалауын қоқыстардан тазарту жұмыстар атқарылды. Сондай-ақ аудандарда қоршаған ортаны қорғау тақырыбында дәрістер де ұйымдастырылған. 4 ай бойы наурыздан маусымға дейін түрлі конкурстар және ұлттық парк аумағын жинауға қатысты акциялар өтіп жатыр. Сонымен бірге номер 1-ші мектеп гимназиясында балалардың табиғатты аялауға байланысты жасаған дүниелері қаралып, қорытынды шығарылды. Барлық жұмыстар жеңіске лайықты деп санаймын. Қала мектептеріндегі көптеген оқушылардың қолдан жасаған табиғат аясында, табиғатты аялау мақсатында жасаған өздерінің қол өнерлерін көрсетті. Соны біздің мектепте бүгін өткіздік. Мереке өте тамаша өтті. Бүгінгі өткізген іс-шараны жасаушы басшыларына және ұйымдастырған кісілеріне үлкен көптеген рахметтерімізді айтамыз. 40-тан астам оқушы түрлі номинация бойынша марапатталды. Олардың ішінен үздік шыққандар бағалы сыйлықтарды иеленді. Табиғатты қорғау акциясына қатысқан ұстаздар да назардан тыс қалған жоқ. 16 мұғалім белсенді қатысқан үшін марапатталды. Акция 5 маусымға дейін жалғасады. Ахмарал Құсайынова, Рахат Салиев, Павел Соловьев, Köкши Aqparat.